президенттік сайлаудың аяқталуына санаулы сағаттар қалды. Қазақстандағы 10 мыңға жуық сайлау учаскесінде әлі қызу қарбалас. Әр азамат қалайда өзінің таңдауын жасап, дауыс беріп, үлгеріп қалуға тырысуда. Әсіресе Астана қаласы тұрғындары аса белсенді. Осыған орай біздің түсірілім топ нөмірі 89-шы сайлау учаскесіне аттанған болатын. Тілшіміз Аслан Хаженов дауыс берудің қаншалықты белсенді жүріп жатқанын айтып берсін. Аслан, сөз сізге, өзіңізде. Қайырлы кеш, Шанар. Қазақстан президентінің сайлаудың аяқталуына бар болғаны 2 сағаттай ғана уақыт қалды. Бірақ бұл сайлау учаскелерінде адамдар азайды дегенді білдірмейді. Әрине, түске дейінгі немесе түстен кейінгідей қарбалас жоқ, бірақ күні бойы жұмыста болған не алыс жолда болған адамдар қалайда өз таңдауын жасауға үлгіруге тырысуда. Біздің қасымызда тұрған нөмірі 89-шы учаскенің тізімінде дәл қазір осында 2555 адам бар. Оның 13-ші денсаулығына байланысты учаскеге келе алмайтын айтқан болатын. Оларға арнайы тасымалданатын сайлау жәшіктері жіберілді. Санаулы минуттардан кейін оларда келіп қалу керек, кейін сәйкесінше сол 13 дауыс жалпы сайлаушылардың бюллетендерінің ішіне қосылады. Бүгін біз дәл осылай бірнеше сайлау учаскесіне барған болатынбыз, байқағанымыз байқаушылардың қатары көп. Әсіресе халықаралық байқаушылар әр учаскеге жеке-жеке бас сұғып, комиссия жұмысын тыңғылықты қарап жүр. Мәселен, мына 89-шы сайлау учаскесіне қазірге дейін 100-ге жуық халықаралық байқаушы келді. Ал сайлаудың аяқталуына қарай олардың келім-кетімі одан сайын артты. Сондықтан әзірге сайлау өз екпінімен жүріп жатыр деп санаймыз, ал нақты бағасын әрине сайлаудан соң осы байқаушылардың өздері береді. Әзірге осы сайлау учаскесіндегі жағдайды алдағы сағаттарда да назарда ұстап, ең соңғы жаңалықтарды тікелей эфирде осылай беріп отырамыз. Сөз кезегі студияда. Ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейін, бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесі Маслан Хаженов болатын.